Бисмиллахи рахмани рахим. Құрметті жамағат, бүгінгі оқитын аятымыз кешегі аяттарымыздың жалғасы А'раф сүресінің 113 және 114-ші аяттары. Астағузу биллах. Ва джаа'ат сахарату фирауна қалу инна лана лаъжран ин кунна нахнул ғалибин. Қала наъм ва иннакум ламинал муқаррабин. Садақаллаху аль-азим. Құрметті жамағат, Алла Тағала біздерге бұл аятты былай дейді. Сиқыршылар, сиқыр жасайтын кісілер перғауынға келіп, егер біз жеңіске жетсек, Мұсаның алдында біз жеңіске жетсек, бізге бір сыйлық бар шығар сен жақтан. Және екінші аяттың мағынасында перғауын оларға әрине, сендер менің ең жақын адамдарым боласыңдар деп аятта айтқан екен. Жалпы кешегі қиссаның жалғасында перғауын бүткіл сиқыршыларды жинайды. Мұса өзін пайғамбарым деп жариялады. Мұсаның қолында несі бар? Аса, аса таяғы бар. Ол мұғжиза көрсетпекші. Бірақ сендер де одан қалыс қалмаңдар. Сендердің қандай кереметтерің бар? Осыны көрсетіңдер дейді. Сонда бір риуаяттарда келеді, 15 мыңға жуық сиқыршы перғауының алдына жиналғандығы баяндалады. Және 15 мың сиқыршы перғауының алдына келіп, егер біз жеңіске жетсек, бізге сен жақтан қандай сыйлық бар дейді. Сонда перғауының жауабы, егер сендер жеңіске жетсеңдер, араларындағы ең мықтыларың менің уәзірлерім, менің кеңесшілерім, және ең үлкен мақам дейді, мақам деген қызмет, ең үлкен қызметтерде сендер боласыңдар деп уәде береді. Өкінішке орай, өйткені Алла Тағаланың алдында сиқыршылардың жасайтын сиқырлары түк те емес еді. Алла Тағала келесі аяттарда не дейді? Мұса пайғамбарға қолындағы аса таяғыңды таста, сол аса таяқ пен алдындағы сиқыршылардың 15 мың жан сыбызғы сияқты таяқтары тасталған уақытта барлығын жұтқандығы осы қиссада айтылады аятта. Сол себептен басқа бір аяттарда келеді. Ғалымдар айтады, сол 15 мыңға жуық сиқыршы таң атқанда перғауының алдына келген уақытта Мұса пайғамбармен кездесуге, олардың барлығы дінсіздер, яғни кәпірлерден еді дейді. Күн бата не істеді? Мұса пайғамбардың мұғжизасынан кейін барлығы қалу бір ауыздан әмәнна бе раббил әлемин, әлемдердің Раббысы болған Аллаға иман келтірдік. Рабби Муса ва Харун, және Мұса мен Харунның Раббысына иман келтірдік деп мұсылман болып шейіт болғандар, яғни шәһит болғандар, шәһит болғандары баяндалады. Сол себептен бұл дініміздегі, исламдағы ең ауыр күнәлердің бірі сиқыр жасау. Өкінішке орай қазір де бар ол. Ондай жасайтын адамдар да бар. Өткен пайғамбарымыз не дейді? Пайғамбарымыз айтады, сендерді жоқ қылатын, сендерді апатқа алып баратын жеті үлкен күнә бар. Сол жеті үлкен күнәдан сақ болыңдар дейді. Соның бірі әс-сиқыр дейді, яғни сиқырлық жасау, сиқыр жасау дейді. Алла Тағала біздерді түрлі сиқырлардан, адасушылықтан сақтасын. Осы аяттарды естіп, көңілімізге тоқып, амал қылуды нәсіп етсін. Ва ахиру дауана әнилхамдулиллахи раббил аламин. Аллаху акбар.